Мына бір қызыққа қараңыз. Жасыңыз 40-тан асса, әлеуметтік желіде белсенді болып, ғаламторды шарлағыңыз келсе, сіз үшін керемет мүмкіндік бар. Павлодардағы жоғары оқу орындарының студенттері егде жастағы азаматтарды смартфон мен әлеуметтік желіні пайдалану бойынша оқытады. Курстар тегін жүргізіледі. Павлодар қаласындағы жоғары оқу орындарының бірінде Күміс университет жобасы қолға алынды. Онда студенттер үш бағыт бойынша жұмыс жасайды. Солардың бірі 40-80 жас аралығындағы азаматтардың цифрлық сауаттылығын арттыру. Біз сіздермен жақсы түсінетін дүниелерді қариялар түсінбейді. Интернет қызметкер, онлайн банкинг, емханаға қабылдауға жазылу, электрондық үкіметті пайдалану бойынша көмек көрсетіледі. Біздің студенттер оларды оқытады. Алғашқы бағдарлама өткен аптада басталды. Оған 34 адам қатысып, екі топқа бөлінді. Университет басшысының сөзінше қажеттілік жоғары екен. Сондықтан қатысушылар саны күн санап артып келеді. Ал сабақты студенттер жүргізеді. Оқытатын студенттер бізде ақпараттық технология мамандығы бойынша білім алады. Олар өздері осы жобаға қатысуға ниет білдірді. Ата-әжелерді оқытады. Павлодар қаласының кез келген тұрғыны келіп осы сауаттылық курстарына қатысалады. Әр курс шамамен 2 айға жалғасады. Қараша айында жаңа лек қабылданады. Айта кетейік, оқыту тегін жүргізіледі. Сонымен қатар жоба аясында қазақ тілін үйрету, заңды сауаттылық бойынша курстар қарастырылған. Самал Қалиқызы, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.